Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен Enjoy Life. Бүгінгі видеода біз деп жетіп кеттім мен. Let's Play қысып. Вообще, бүгін бізде қарашаның бүгін бізде 12-сі, 12-сі, иә. Қарашаның 12-сі вообще бізде. Міне, қой кезекте жүр. Мына жақта қойлар. Мына жақта да қойлар жүр. Мына жақта көке айдап жүр. Мен көрініп тұрмын сіздерге вообще. Мен телефон нашар еді, мына жақта ауыл біздің. Мына жақ жайлау бізде. В общем, осылай. Жүрік солай. Осы жылда бірінші рет шығып тұрмын. Осы жылдың ішінде тек бірінші рет шығып тұрмын бүгін бізде жайлауға, кезекке, қой кезекке сол. Я. Үсіп қалған сол, үсіп қалған. Үсіп қалған дегенде қол ештеңе толған жоқ. Аяғыма су өтіп кеткен болмаса, иә. Мынандай аяқ киім киіп шығып мынаған. Келгенше аяқтың быт шықты. Мына жақта көке айдап жүр сол. Мен мына жақта отырмын. Кейде су ішемін, кейде шемішке шағамын. Кейде ойын ойнаймын телефоннан. Сосын ішім пісіп кетті да, не видео түсірейінші дедім. В общем, осылай. Енді осылай сирек-сирек шығып тұрады енді. Айтсам болады. Влогтар, сондықтан да каналға жазылуды ұмытпаймыз, челдер. Сосын лайк басып кетіңдер. Комментарий жазып. Қалай сіздерге влог? Нормально ма влог? Нормально емес пе? Мен білмеймін, маған қалай түсірдім, солай түсіре беремін ғой әйтеуір. Всем давай, сіздермен болған мен, Джоки Лайф, давай, давай.